Жыл басынан өңірімізге 900-ге жуық адам қоныс аударса, 4000-дай солтүстік қазақстандық керісінше көшіп кеткен. Бұған басты себеп жұмыссыздықтың кең етек жаюы. Өзекті мәселені шешу жайы облыстық аппараттық кеңесте талқыланды. Бұл жолы күн тәртібіне үш мәселе шығарылған. Алғашқысы ел үшін елеулі мейрам тәуелсіздік күнін атап өтуге қатысты. Бүгінде мерекеге дайындық қызу жүріп жатыр. Салтанатты жиындар аудан орталықтарында 1990-ның 14-ші жылдызында. Ал келесі күні облыс орталығында өтеді деп жоспарланған. Ал мереке күні дүйіріскеліктер назарына көрме, дөңгелек үстел, концерттік бағдарламамен спорттық сайыстар ұсынылады. Жалпы облыс бойынша түрлі форматтағы 350 шара ұйымдастырылмақ. Бұдан бөлек бұл күні өңірімізде әлеуметтік маңызы бар нысандардың таспасы қойылады. Открыто 42 новых социально значимых объекта. Тұңғыш президент күнінде солтүстік Қазақстан облысында 42 нысан ашылды. Ал 16 желтоқсан күні әлеуметтік маңызы бар 53 нысан халық игілігіне тапсырылмақ. Олардың қатарында ауылдық кітапхана, клуб, бос уақытты өткізу орталықтары, балабақша бар. Бұл ретте өңір басшысы қайырымдылық шараларында ұмытпаған жөн деді. Аудандар мен облыс орталығындағы көмекке мұқтаж жандар назардан тыс қалмауы қажет. Әсіресе ардагерлер, аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қол ұшын созу керек. Надо помочь. Көктемгі су тасқыннан зардап шеккендердің бүгінгі жағдайына назар салыңыздар. Баспаналардың күйін қарап шығу қажет. Егер отын көмір қажет еткен жағдайда, онымен де қамтамасыз етіңіздер. Жерлестерімізге қолдан келгенше қолғабыс еткен жөн. Сондай-ақ аппараттық кеңесте еліміздің оңтүстік өңірлерінен қоныс аударғандардың мәселесі де қаралды. Биыл облысымызға көшіп келемін деген 184 отбасына квота бөлініпті. Алайда қоныс аударушы жанұялардың саны 2-ге артқан. Оларға демеу келесі жылғы қарастырылған квотадан бөлінетін болады. Квота по приему семей переселенцев. Қоныс аударушыларды орналастыру шаралары аяқталды. Бұл ретте Тимирязев және Уәлиханов аудандары бөлінген квотаны толығымен орындамаған. Жалпы қоныс аударушы отбасының әрбір мүшесіне 79 мың теңгедей ақша бөлінеді. Бұған қоса үйді жалға алуға немесе баспананы сатып алуға республикалық бюджеттен 80 миллион теңге көлеміндегі қаражат қарастырылған. Өңірге қоныс аударған 800-ден астам адамның 46% мектеп жасындағы балалар болса, 357-сі жұмысқа жарамды. Алайда барлығы бірдей әлі қызметке тұрмады. Мәселен, 36 адам бүгінге дейін екі қолға бір күрек іздеп жүр. 2018 год. Бұл мәселені бір жақты ету қажет. Себебі келесі жылы өңірге тағы 767 жанұя көшіп келмек. Оларды қарсы алуға дайын болуымыз қажет. Азаматтарды жұмыс орындары және баспанамен қамтамасыз етуіміз керек. Сондай-ақ қоныс аударушыларды болашағы бар ауылдар мен селоларға орналастырыңыздар. Егер алдағы уақытта қосалқы шаруашылықпен айналыса алатын жері, жұмыс орындары, балалар білім алатын мектептер болмаса, қоныстанушыларды ондай жерге көшірудің қажеті жоқ. Ал 4000-дай солтүстік қазақстандық керісінше теріскейден еліміздің басқа өңірлерімен жақын шетелге қоныс аударуда. Әсіресе Айыртау мен Есіл аудандарынан көшіп кеткендердің саны басым. Бұған басты себептердің бірі төмен жалақы мен жұмыс орындарының аздығы. Республика бойынша ең төменгі жалақы көрсеткіші біздің өңірде тіркелген. Алайда егін егіп, мал өсірумен айналысу үшін біздің ауа райы ең қолайлы. Осындай мүмкіндіктерге қарамастан жұмыссыздық кең етек жаюда. Мемлекеттік бағдарламалардан бөлек өңірлік жобаларды да ойластырған жөн. Бағдарлама жұмыс орындарын арттыруға бағытталуы қажет. Мәселен, облысымызда омарта шаруашылығын дамытуға болады. Жергілікті жерде балдың бір келісі 1,5 теңгеге бағаланса, аспан асты елінде бұл өнімді 2-3 есеге артық баға саудалау болады. Қытайлықтар осы тауарға ерекше қызығушылық танытуда. Бұндай артықшылықтарды ескерген өңірдің бірінші жетекшісі омарташылықты қолға алу қажеттігін айтты. Бұл ретте алдағы уақытта Мамлюткада ара өсірушілердің басын қосатын кооператив ашылмақ. Өңірімізде балды мол жинауға мүмкіндік беретін құнарлы өсімдіктерді көбірек егу қажет. Бұл мақсатта 400 гектар жер қарастырып отырмыз. Жалпы бір ара ұясынан орташа есеппен 40 келі бал алуға болады. Кейде бұл көрсеткіш 100 келіге дейін де жетеді. Сондықтан кәсіптен мол пайда табу мүмкіндігі бар. Сонымен қатар 21-ші мектепте ара өсірумен айналысудың қыр-сырын үйрететін сабақтарды өткізбекпіз. Жиында сондай-ақ көкөністер бағасының төмендетілгені айтылды. Мәселен, пияз бен 40 қабаттың құны 5 теңгеге арзандаған. Қазір теріскейліктер 40 қабаттың келісіне 50, ал пияздың келісіне 85 теңгеден жұмсамақ. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов бұл бағаларды 2018 жылдың көктеміне дейін бір қалыпта ұстау қажеттігін айтты. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.